Құрметті әріптестер, бүгін біз 21 ғасырдың технологияларының бірі жасанды интеллект туралы ой қозғаймыз. Өйткені жасанды интеллект біздің күнделікті өмірімізден бастап медицина, бизнес, білім беру және өнеркәсіпке дейін барлық салаларға қарқынды еніп келеді. Жасанды интеллект адамның мүмкіндіктерін кеңейтіп, шығармашылығын жаңа деңгейге көтеруде. Әсіресе жасанды интеллект білім саласында көптеген өзгерістерге жол салып жатыр. Ол әр оқушыға жеке тәсіл ұсынып, мұғалімдердің жұмысын жеңілдетіп, білімге қол жетімділікті арттырады. Ең бастысы, жасанды интеллект адамның шығармашылық және сыни ойлау қабілетін толықтырып, болашақ ұрпақтың дамуына жаңа мүмкіндіктер ашады. Бұл шебер сыныпта сіздерге әріптестеріңіз жасанды интеллекттің өз тәжірибесіне қаншалықты енгенін көрсетеді. Баршаңызды белсенді қатысуға шақырамын.